Армысыздар эфирде сұхбат. Бүгінгі студия қонағы солтүстік Қазақстан облысы бойынша дезинфекция орталығы филиалы директорының орынбасары Жұлдызбек Бауыржанұлы Жамантаев келіп отыр. Жұлдызбек Бауыржанұлы, студиямызға қош келдіңіз. Бүгін бір өзекті мәселені қозғайық деп отырмыз. Өйткені дезинфекция орталығы туралы, дезинфекция орталығының міндеттері жайында бірінші баяндап беріңізші. Қайырлы күн. Солтүстік Қазақстан облысы бойынша дезинфекция орталығы филиалы облыс халқының санитарлық-эпидемиологиялық салауаттылығы саласындағы қызмет атқаратын мемлекеттік кәсіпорын, ұлттық сараптама орталығы мемлекеттік кәсіпорынның филиалы болып табылады. Филиалдың ережесіне сәйкес бірінші міндеттерінің бірі, ең басты міндеттерінің бірі ол мемлекеттік тапсырыс аясында облыс халқының арасында тіркелетін инфекциялық және паразитарлық аурулардың ошақтарында қорытынды дезинфекция жұмыстарын жүргізу. Сонымен қатар инфекциялық аурулардың табиғи ошақтарында тосқауылдық дезинфекция, дератизация жұмыстарын жүргізу болып табылады. Екінші бағытымыз ол жаңағы айтқандай инфекциялық аурулардың алдын алу мақсатында профилактикалық дезинфекция жұмыстарын жүргізу. Ол дегеніміз жергілікті халықтың немесе жеке және заңды тұлғалардың өтініштері бойынша келісімшарт негізінде профилактикалық дезинфекция, дератизация жұмыстарын жүргізу болып табылады. Сол барлық жұмыстар Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау жүйесі туралы кодексінің 107-ші бабына сәйкес жүргізіледі. Я түсінікті, рахмет. Бауыржан, енді өңірде сіздерде басқа да неше дезинфекциялық орталық бар, сіздерден басқа. Сол туралы айтыңызшы, және жалпы халық тарапынан сіздердің қызметтеріңізге сұраныс бар ма? Енді біздің облыс бойынша мемлекеттік кәсіпорынның ретінде, мемлекеттік кәсіпорынның филиалы ретінде біз бір ғана филиалымыз. Бүгінгі таңда біздің қызметіміз заң жүзінде бекітілген. Мемлекеттік тапсырыс аясында осы халық арасында тіркелетін аурулар ошағында қорытынды дезинфекция жүргізуге нақты заңнамамен бекітілген мемлекеттік кәсіпорынның біріміз. Басқа да профилактикалық іс-шаралар бойынша дезинфекциялық, дератизациялық жұмыстарды жүргізетін жеке кәсіпкерлер бар бүгінгі таңда. Сіздерден басқа? Бізден басқа да, бірақ олар мемлекеттік тапсырысқа кіріспейді, тек қана профилактика жүзінде алдын алу мақсатында келісімшарт негізінде немесе өтініштер негізінде сол жергілікті халыққа қызмет көрсетумен айналысады. Ондай кәсіпорындар бүгінгі таңда біздің өзіміздің талдау жасаған қорытындымыз бойынша 10 шақты мекеме бар. Оларды біздің өңірде дезинфекция қызметтерін тұтынатын тапсырыс берушілер негізінен ол медицина мекемелері және де білім беру мекемелері. Олар барлығы мемлекеттік сатып алу арқылы сатып алады бұл қызметтерді. Яғни мемлекеттік сатып алу порталы арқылы. Сол порталдың ақпаратына сүйенсек, негізгі 10 мекеме бар деп айтуға болады. Одан бөлек, әрине, ол порталға қатыспайтындар да бар. Нарықта жүрген кәсіпорындар. Түсінікті. Енді міне былтыр қанша өтініш түсті? Енді биылғы жылдың енді 10 күні ғана, 15 күні ғана өтті ғой. Сосын ол қандай зиянкестермен күреске байланысты? Қазір өзі неше түрлі зиянкестер шығып жатыр ғой? Енді былтырғы жылдың 2023 жылдың қорытындысы бойынша қарайтын болсақ, біздің орталыққа 180-ге жуық өтініш келіп түскен болатын. Оның ішінде 140-ы қандаламен күрес, 31-і таракандармен және де 2 өтініш құмырсқалармен күрес. Енді көп өтініштердің біразы 50%-ын артығы қандаламен күрес болып отыр. Барлық өтініштердің көпшілігі біздің облыс орталығы Петропавл қаласы бойынша тіркелген. Қайсысы зиянды, мысалы, біреуі зиянды, біреуі зиянсыз деп адам өміріне немесе денсаулығына біреуі көп зиян келтіреді, екіншісі аз келтіреді деп айтуға дұрыс емес деп есептеймін, өйткені олар барлығы да жәндіктер, зиянкестер, соған қатарына кіреді. Сондықтан да қалай дегенмен де олар адам өмірінен қатарласып келсе, мысалы біздің тұрғылықты өмірімізге кіргеннен кейін бір тиімсіз, қолайсыз жағдай келтіреді ең біріншіден.
Екіншіден, енді олар әр жәндік, әр жәнкес инфекциялық аурулардың таратушы болып есептеледі. Өйткені олардың қашатқанда жүрмейтін жерлері жоқ. Әрине. Енді мына арасында жүреді, сол инфекциялары таратушы болып есептеледі. Негізі қандала дейміз ғой, сол қандала қалай пайда болады негізі? Қандала енді ол пайда болу себебін біз ондай анықтап көрмеп едік, бірақ та бізге келіп түсетін өтініштерді зерттей келе, қорытынды жасай келе, көбінесе адамдар білмейді қай уақытта олар үйлеріне кіріп кеткендерін, қандай мөлшерде, қайдан келгендерін өздері де білмейді. Киіммен ілесіп келуі де мүмкін бе? Ол деген ол кез келген жерде бірге келу, мысалы қоғамдық көлікте келе жатасыз, мысалы сол кезде жұғуы мүмкін, не болмаса дүкенге кірген кезде, не болса үйлеріңізде мысалы жер төре подвал дейміз, сонда барған кезде мысалы бірге ілесіп кіріп келуі мүмкін де. Біреу кірсе ол көбеюі мүмкін ғой. Не болмаса үйде жөндеу жұмыстарын жүргізесіз, жаңа құрылыс материалын әкелесіз, солмен бірге келуі мүмкін. Ол құрылыс материал қайда сақталады? Ол дүкендердің қоймаларында, ол кезде қандай жағдайда олар сақталды, соған байланысты олар сонымен де келуі мүмкін, неше түрлі жолдармен келуі мүмкін. Және мына тарақан деп жатырмыз ғой, қазір осы тарақандарда тазалық сақтамаған үйлерде көбінесе болады деп естіп жатамыз. Бұларды неше рет осы дезинфекциялаған кезде бұлар жойылады? Жою нәтижесі енді ол жалпы дезинфекциялық шаралар, ол кешенді шаралар деп қарау керек, өйткені бұл мәселе өте күрделі, оған кешенді түрде тоқталу керек. Ол тек қана қолданылатын препаратқа байланысты емес, және де жүргізілген жұмыстар, жүргізген жағдайға байланысты. Жағдай жасалды ма, сол жұмыстар жүргізген, мысалы әр препараттың өзінің несі болады, жәндіктерге, зиянкестерге әсер ететін құрамында заттар болады, олардың химиялық әсерді, мысалы біреуі бір тәуліктен кейін әсер етуі мүмкін, біреуі бір екі сағаттан кейін, біреуі мысалы бір реттен кейін екі үш рет өңдеу жұмыстарын жүргізу талап ететін сондай препараттар болады. Содан кейін мысалы өңдеу жұмыстарын келген кезде жұмыстарды жүргізуге қолайлы жағдай жасалған ба, жасалмаған ба, сол дайындық жұмыстары дұрыс жасалды ма, соған байланысты болады. То есть бұл бір реттен келіп жасағанымен толық нәтиже болады деп айтуға тура жоқ. Негізі мына қандала кіріп кеткен үйлер болса, оларда мебельдер, мына тұрған жиһаздарды да жою керек па негізі? Оларды да дәрілеген дұрыс па? Әрине, ол жұмыстарды жүргізген кезде ең бастысы, мысалы тапсырыс берушіне қосымша шығынға түспесін деп, қосымша шығын болмасын деген сияқты ниетпен жиһаз болсын, жұмсақ жиһаз болсын, басқа да жиһаздар болсын, толыққанды да барлығы өңдеуден өткізіледі. Ал егер де жол жұмыстардың нәтижесі именно сол жиһаздың жойылуына әкеп соқтырса, онда өкінішке орай жиһаздан арылу керек болады. Өйткені қандалардың негізгі орнығатын, тығылатын жерлері сол жиһаздың араларындағы қуыстары, бізге көзге көрінбейтін жерлері, сондай жерлерде тығылады көбінесе. Ал енді мына тарақандар кір жерлерде жүреді деп естіп жатамыз. Негіз олар да жиһаздардың арасына тығылуы мүмкін ба? Тарақандар енді көбінесе жиһаздың арасында емес, қараңғы жерлерде, андай сиденің жанында, плинтус дейміз ғой, соның арасында, мысалы жиһаздың артында, қандаладан гөрі олар тығылатын жерлері басқа жерлер. Ал енді оларды неше рет дәрілегенде кетуі мүмкін осы тарақандарды? Жұмыстардың жүргізу жағдайына байланысты, препарат, қандай препарат қолдану соған байланысты, сол бар кешенді түрде тоқталған. Ал енді қазіргі қолданып жатқан препараттардың бәрінің әсері мықты ма негізі? Қазіргі таңда препараттардың әсері жақсы деп айтуға болады, өйткені қазіргі таңда препарат кез келген осы жұмыстарға пайдаланылатын препараттар тиісті сараптамадан өткізілуге тиісті, және де Қазақстан Республикасы аумағына, жалпы кеден одағының аумағына кірер алдында олар тиісті сараптамадан өткізіледі, тіркеуден өтеді, куәлігі алыну керек. Мысалы соның барлығын құжаттар дайындалғаннан кейін, мысалы даже сол қызметтерді көрсететін мекемелер препараттарды сатып алу кезінде сондай реестр дейміз, сол реестрге тіркелген препараттарды алу керек. Реестрге тіркелген болса, ол уже
тиімділігі жоғары, сапасы жақсы деген. Сапасы дұрыс дейсіз. Yeah. Негізі осы сіздерге жүгінген дұрыс қой көбінесе. Мына жеке жұмыс жасайтын адамдарға жүгінгенде әртүрлі бір парашюттарды шашып кетіп жатады. Оны да талай рет көзіміз көрді. Одан оның ешқандай әсері болып жатпайды да көбінесе. Енді осы раз ең бір өзек нәрсе болып кетті ғой қазір. Көп пәтерлерде таза ұстамайды, кейбір пәтерлер өткізгенде сонымен лесіп келеді, немесе жатақханалардан келеді деген сияқты. Енді осы ең жиі кездесетін пәтерлерде құмырсқа, тарақан, сосын қандала кездесіп жатады. Тағы немене, тағы қандай жәндіктер болуы мүмкін? Енді өзіміздің жұмысымыз қорытындысы бойынша, былтырғы жылды алатын болсақ, биылғы жылдың басында басталып жатыр. Көбінесе сол қандала. Қандала, yeah. Өте адамға зиян деген ғой, шағып кетеді. Yeah. Сосын айырқұйрық дегенде болады, онда дәрілейді ғой негізі, айырқұйрық деген. Жалпы ондай түрлері болатын шығар, бірақ та бізге келген өтініш беруші адамдардың, олар енді ол сала мамандары емес, жәндіктердің қай түріне қайта жататын. Жалпы олардың түсінігі бойынша ол таракан. Да, ол бір нәрсе көріп қалады, таракан. Шыбынға ұқсас бірден көрсе, шыбын дейді, мысалы. Құмырсқаға ұқсас болса, құмырсқа дейді. Мүмкін өзінің бөлінетін топтар бар шығар. Енді бізге келгеннен кейін, біз объектіге барғаннан кейін өңдеу жұмыстарын жүргіземіз. Ал негізі, Жұлдызбек, негізі көршілерге алдын ала ескерту керек деп жатады. Осының бәрі дұрыс қой негізі. Көршілердің бәрі білуге отыру керек. Бұл жұмыстары өте кешенді түрде тоқталу керек. Ең бастысы жұмысты бастамас бұрын өтініш келіп түскен кезде сөйлесу арқылы, мысалы, өтініш берушіден сұрақ аламыз. Жалпы өзіңізден бөлек көршілеріңізде жоғарғы қабатта, төмен қабаттарда, басқа подъездерде, жалпы үй бойынша тағы да біреулерде шағым болды ма, болған жоқ па, өткені біз өңдеуге барған кезде сол кісінің пәтерін өңдейміз, таракандар, жаңағы жәндіктер, зиянкестер басқа пәтерге кетуі мүмкін. Соның бәрін ескеру үшін біз сан жақты сұрау жасаймыз, содан кейін қажет болса бір емес екі-үш пәтерді қосып өңдеу жұмыстарын жүргіземіз. Иә, қабырғалас тұрған пәтерлерді және көршілердің бәрін ескерту жасалу керек. Ескерту жасалады, содан кейін өңдеу жұмыстарын бастамас бұрын жаңа айтқандай көрші жоғары төменгі подъезде қабаттағы көршілерін ескертеміз. Жанындағы көршілер болатын уақытты, күні және де өңдеу жұмыстары жүргізілген уақытта олар үйде болмауын сұраймыз, өйткені қолданатын препараттардың барлығының иісі болады. Енді олардың барлығы қауіпсіздік топ бойынша 4-ші сыныптағы препараттар, дегенмен де олар өзінің ерекше иісі болады, адам денсаулығына зиян келтіретін. Сондықтан өңдеу жұмыстары жүрген кезде пәтерде, көршілерде ешқандай адамдар болмау керек. Сонда бір сөткедей адам болмау керек қой. А оның кейін қанша уақыт оны желдету керек? Енді бір сөтке уақыт деген жабық тұрады пәтер? Препараттың несіне байланысты, әсер етуіне, әр препаратқа өзіне келетін нұсқаулығы болады. Қолдану бойынша нұсқау. Сол нұсқаулықта нақты жазылған болады. Қай уақытта пәтерді жабу керек, қай уақыттан кейін ең бірінші рет желдету жұмыстарын жүргізу керек. Содан кейін толық жинастыру жұмыстарын. Иә, сонда желдетудің өзі жарты күннен кем болмау керек деп ойлайсыз ғой. Иә. Үйде зиянкестер пайда болмау үшін ең бірінші нені ескеру керек деп ойлайсыз? Ең біріншіден тазалық сақтау керек әрине. Ең бірінші. Үйдің санитарлық жағдайын мұқият болу керек, әсіресе ас үй бөлмесінде. Күнделікті тамақтанамыз, кешкілікте тамақтанамыз, содан кейін міндетті түрде басқа уақыт қалдырмай міндетті түрде бірден жуып, yeah, жинап, бірден тазалап. Жуып, тазалап деген сияқты сол жұмыстарды жүргізіп отыру керек. Содан кейін енді аптасына бір рет барлығы да үйлерінде жинау жұмыстарын жүргізеді деп ойлаймын. Сол жұмыстарды толығымен барлық керек болса, қажет болса жиһаздарды орындарын жылжытып, жарты жақтарын барлығын тазалап деген сияқты ылғал болатын жерлерді барлығын сүртіп, жалпы айтқанда тазалықты сақтау керек. Ең бастысы бұл жерде тазалық сақтау, yeah, дейсіз ғой. Түсінікті. Енді мына қазір базарларда кеміргіштерді зиянкестерге, мысалы
әр түрлі тышқан болсын солардың негізгі дәрілері деп сатып жатады ғой. Соны көп адам алып жатады. Бұл қаншалықты дұрыс деп ойлайсыз? Тарақанның өзіне бір сатылады ғой, сызып қоятын мелдар болады, әр түрлі нәрсе болады. Осыны қаншалықты пайдалануға болады? Енді мен жергілікті халыққа кеңес ретінде айтарым, үйлеріңізде мысалы таракандар болсын, кеміргіштер болсын, пайда болған жағдайда, енді үйде мысалы жүргенде біреу екеу байқап қалсақ таракандар, оны біз механикалық әдіспен өзімізде жоя аламыз, былайша айтқанда. Енді одан көп жағдай тіркелетін болса, енді жаңа сату орындарында сатылатын препараттарды ала салып, өз үгімен жұмыстарды жүргізу, менің ойымша ол дұрыс емес, өйткені сіз ол саланың маманы емессіз, біріншіден, екіншіден сатып алған препаратыңызды сол қолдануға жарамды ма, жарамсыз ба екен білмейсіз, екіншіден сол жұмыстарды жүргізу әдісін білмейсіз, қай уақыттан кейін не істеу керек екенін білмейсіз, мысалы былай айтқанда. Екіншіден, сол сауда орындардағы сатылатын препараттардың тарихын білмейсіз, ол қайдан келген, мысалы сатып алушы сізге сатып жерет, болды сонымен, оның жұмысы бітті де, өз пайдасын тапты, сонымен кетті. Ал сіз алғаннан кейін оның құжатын да сұрамайсыз, былай айтқанда. Иә, көбінесе құжат сұралмай жатады. Құжат сұралмайды, оның нұсқауын да сұрамайды. Мүмкін ол бөлмелерде, жабық тұрғын үй бөлмелерінде қолдануға тыйым салынатын препарат шығар. Ашық аймақтарда қолданатын препарат шығар мүмкін. Мүмкін ол қауіпсіздігі жағынан бірінші санатқа жататын шығар, или екінші санатқа жататын шығар. Үй бөлмелерінде ешқандай шектеусіз, тек қана 4-ші санаттағы препараттар рұқсат етіледі. Сол себепті халыққа айтарым, сату орындарынан сатып алмай, тиісті осы салада еңбек ететін, қызмет жасайтын мекемелерге жүгінген дұрыс деп есептеймін. Әрине, зиянкесіппен өздігінен күресу салдары ол дұрыс емес деп ойлайсыз ғой. Өйткені бір-екі нәрсе көрсең, бірден осы сіздерге жүгінген дұрыс қой негізі. Өйткені мамандар біледі ғой, қалай істеу керек, не істеу керек дейсіз ғой. Кей жағдайларда болады, мысалы мамандарға жүгінгеннен кейін, енді бір өңдеуден кейін де ол кету мүмкін болмайтын жағдайлар болады. Бір өңдеуден кейін? Бір өңдеуден кейін екінші рет жасау керек болады. Бұл мамандардың жасағаннан кейін, ал егер өзіңіз жасасаңыз, сіз 10 рет барасыз, сол препаратты барып сатып аласыз, 10 рет шығынға батасыз. Иә, оны енді арнайы мамандарға үнемі жүгініп отырған дұрыс дейсіз ғой. Өйткені көп адамдар біле бермейді, осындайдан зиян шегіп жатқан адамдар көп қой. Көбінесе тазалық сақтамайды, жаңағы сіз айтқан жерлерден ілесе келеді деген сияқты. Киімді де қағып сілкіп үйге кіру керек шығар. Сосын дезинфекция шақырғанда адам қалай дайындалу керек ең бірінші? Өзі үйдің ішін не істеу керек? Тамақтарды алып тастау керек па, не істеу керек? Ең біріншіден шақырту жасағаннан кейін көршілерді хабардар ету керек. Жоқ, жер үй болатын болса? Жер үй болсын, пәтер үй болсын. Пәтер үй болса да. Өйткені жер үй болса, ол маң айында тапсырыс береді. Мысалы, жаздыгүні шыбын шіркейден де тапсырыс беруі мүмкін, иә? Көршілес, іргелес көршісі тұруы мүмкін. Сондықтан да пәтер болсын, жер үй болсын, қандай жағдай болсын, ең бірінші көршілерге хабарлату керек. Дезинфекция жұмыстары жүргізу уақыты, күні және сол уақыттан кейін неше сағат үйде болмауын сұрау қажет. Екіншіден, үйдің ішіндегі азық-түлік өнімдерін жинастырып қою керек. Керек болса, басқа бөлмеге, мысалы басқа үйге апарып қоя тұру керек. Екіншіден, жиһаздардың барын жылжытып, дайындап, артық нәрселерді алу керек болады. Ең бірінші дайындық солай дейсіз ғой. Енді мына тағы да айтып сұрай кететінім, орталықта жалпы мамандар жеткілікті ма сіздерде? Енді біздің бүгінгі таңда мемлекеттік тапсырыс аясында қорытынды дезинфекция жүргізу үшін мамандар жеткілікті. Дегенмен де біздің штат бойынша бүгінгі таңда бос орындар бар. Енді мына бүгінгі эфирді пайдаланып отырып айтып отыр. Егер де халық арасында облысымыздың санитарлық эпидемиологиялық саласына үлесімді қосамын деген азаматтар болатын болса, осы салада өзімді көрейін деген азаматтар болатын болса, біздің мекенжайымызға келіп толық ақпарат алуға болады. Мекенжайымыз Петропавл қаласы, универсальный көшесі 3А, байланыс телефонымыз 31-29-57. Осы телефон бойынша толық ақпарат алуға болады. Ал енді бұған
қандай адамдар жұмыс қала аласыздар? Медицина мамандарын ба, немесе қандай да бір оқу орындарын бітірген адамдарды ма? Енді ол жұмысқа қабылдау кезінде өзіміздің бас кәсіпорынның бекітілген тәртібі бар. Сол тәртіпке сәйкес әр лауазымға байланысты, қандай лауазымға қабылдап жатырмыз, соған байланысты әр лауазымға қойылатын талаптар болады. Біреуіне мысалы жоғары оқу орны болу керек медицина саласында. Екіншісі мысалы дезинфекторлар, мысалы бүгінгі таңда жоғары оқу орынсыз мектеп орта білімі бар, мысалы. Орта арнаулы, орта біліммен аласыздар. Орта арнаулы, орта білімі бар, 18-ге толған, денсаулығы жағынан ешқандай препараттармен жұмыс жасау барысында ешқандай аллергиялық аурулар жоқ. Несі жоқ, дене сияқты кемшіліктер жоқ. Сонда адамдар да ақылды болады бізге. Ал Жұлдызбек, тағы не айтып кетесіз осы эфирді пайдаланып, және қандай жоспарларыңыз бар? Эфирді пайдалана отырып, жергілікті халыққа айтарым, бүгінгі таңда, енді осыған дейін 2015 жылдан бастап, жалпы Қазақстан бойынша, мемлекетіміз бойынша, бұл сала бәсекелестік ортаға берілген болатын, дезинфекция бойынша. Сол 15 жылдан бастап, кез келген кәсіпкер осы жұмыстармен айналысуға құқылы болатын. Ол кезден бастап, бұл сала, мысалы, лицензия талап етілмейтін. Енді өзіңіз білесіз, 20 жылы пандемия болды, содан кейін 2022 жылы мамыр айында Қазақстан Республикасының кейбір заңнамаларына биологиялық қауіпсіздік сұрақтары бойынша өзгерістермен толықтырылған. Сол толықтырулар сәйкес 2024 жылдың шілде айынан бастап аталмыш денсаулық сақтау саласындағы дезинфекция, дезинсекция қызметтер түрімен айналысу лицензия талап етілетін болады. Бұл дегеніміз, жаңа атап өткен, мен 10 шақты кәсіпорын мекеме бар дедім ғой, сол одан бөлек қаншама бар. Өз алдына жұмыс істейтін. Өз-өзіне жұмыс істейтін, мысалы, өтініш бойынша жаңағы мемлекеттік сатып алу порталына қатыспайтын, жеке жарнамалар арқылы халыққа қызмет көрсетіп жүрген мекемелер сондайлар толып кетті, шын айтсам. Енді биылдан бастап лицензия талап етілетін болса, олардың саны біразға қысқарады. Шығар деп ойлаймын. Өйткені лицензия алу үшін бірқатар талаптар қойылады. Ол біріншіден дезинфекция жүргізетін мамандардың білімі болу керек. Ол бір ғана адам емес, ол дәрігер болу керек. Санитарлық білімі бар. Екіншісі нұсқаушы дезинфектор деген маман болу керек. Үшіншісі дезинфектор. Яғни сол мамандар тиісті біліктілікті өткен арттыру. Иә, біліктілікті арттыру курстарын өткен сертификаттар болу керек. Содан кейін бұл мамандар маман сертификатын алу тиіс. Екіншіден қолданылатын препараттарды сатып алған кезде оларды сақтайтын жер болу керек, қоймалары. Арнайы қоймалар болу керек. Сол қоймаларға біздің облысымыздың СЭС ұйымдарының қорытындысы болу керек. Және де тиісті препараттар болу керек, және де құралдар болу керек. Соның барлығын жинақтырып, біздің Солтүстік Қазақстан облысы бойынша санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті биылғы жылдан бастап мемлекеттік қызмет ретінде мемлекеттік лицензия беретін болады. Ал енді бұрын ондай талап етпейтін ғой, бұрынырақ, ертеректе. Иә, вот соңғы 5-6 жыл лицензия қажет болмаған, сол себепті менің ойымша біз өзіміз жұмыс барысында оларды бір күндік қызмет көрсетуші мекемелер деп атаймыз, өйткені табыс табу үшін, пайда табу үшін жаңағы тендерлерге қатысып, қатысады да тендерді ұтып алады, одан кейін қызметтің сапасы қандай болады, оны ешкім өкінішке орай тексеріп жатқан жоқ осы күнге дейін. Енді лицензия енгізгеннен кейін бұл кәсіпорындардың, мекемелердің саны бірқатар азаятын шығар деп ойлаймын. Әрине, мынаншама талаптарды орындау ол оңай емес қой, бүкіл талаптарды орындап тура уақытымен жасау бәрін. Олар дұрыс жасамайды деп айтып жатқан жоқпын, бірақ та одан аулақсыз. Иә, одан аулақпыз әрине. Енді олардың арасында да бар өте жұмыстарын тиянақты жасайтын сондай 5-6 кәсіпорын, жеке кәсіпорындар лицензия алады деп ойлаймын. Иә, сондай талап етесіздер ғой. Заң бойынша халық денсаулығы, денсаулық сақтау жүйесі кодексіне сәйкес барлық осы дезинфекция жұмыстарымен жүргізетін, қызметтерін көрсетумен айналысатын мемлекеттік кәсіпорын болсын, жеке кәсіпкер болсын, барлығы да
халықтың санитарлық эпидемиологиялық саласындағы мекемелер болып есептеледі. Жылдызбек Бауыржанұлы, осылай алтын уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп, халыққа маңызды дүниелерді жеткізгеніңіз үшін, мен сізге алғысымды білдіремін, алдағы жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілеймін. Рахмет. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламамыздың электронды нұсқасын 3w.qizilzhartv.kz сайтынан көретін боласыздар. Келесі жүздескенше, амандықта болыңыздар.